Армысыздар, құрметті көрермен қауым, біз биыл Абайдың қазақтың рухани айнасы болған, төрешісі болған, ғази досы, әділ сыншысы болған Абайдың 175 жылдығына байланысты хакімнің 45 қара сөзін талдауды өзімізге негізгі мақсат қылып алған болатынбыз. Жетпеген жер үшін, кеткен кемшілік үшін әрине ғапу өтінеміз сіздерден. Десек те біздікі ниет, талпыныс Абайдың сом ақылын тануға, биігіндегі, мұнара биігіндегі мұратты тануға деген талпыныс, себебі Абайды тану мұрат, Абайлық танымға жету парыз деп есептейміз өзіміздің. Жалпы қазақтың мұраты солай болуы керек қой деп ойлаймыз, сондықтан сол мұрат жолындағы біздің бұл талпынысымыз. Бүгінгі осы келіп отқан 31-ші қара сөз, енді біздің кеп аялдап тұрған осы қара сөзді талдасатын менің досым, қазақтың белгілі қаламгері, ақыны Ұларбек Нұрғалым. Ол екенде қалай болғанда Ахмет Байтұрсыновтың бір айтатын дүниесі бар ғой, Абайдың сөзі өзі қысқа секілді болып тұрады, бірақ ішіне көп мағына сыйғызып тұрады деп айтатындығы. Шындығында осы біз талдайтын 31-ші қара сөз ең қысқа қара сөз. Екі ақ сөйлемнің айналасында тұратын ғана сөз, бірақ мағынасы өте үлкен, жойқын. Осындай ұғым. Сол 31-ші қара сөз біз қазір талдаймыз. Сосын өзіміздің ойымызды бүгінгі заманмен, бүгінгі шындықпен, әсіресе қазақтың болмысындағы ағаттықтармен немесе жетістіктермен байлап отырып, өзіміздің ойымызды сараптайтын боламыз. Әуелі дәстүр бойынша мен өз кішкентай хикметін оқып қарқырай ойымызды айтамыз. 31-ші қара сөз. Естіген нәрсені ұмытпасқа төрт түрлі себеп бар. Әуелі көкірегі байлаулы берік болмақ керек. Екінші, сол нәрсені естігенде я көргенде ғибратлану керек. Көңілденіп, тұшынып, ынтамен ұғу керек. Үшінші, сол нәрсені ішінен бірнеше уақыт қайтарып, ойланып, көңілге бекіту керек. Төртінші, ой кеселі нәрселерден қашық болу керек. Егер кез болып қалса, салынбау керек. Ой кеселдері, уайымсыз салғырттық, ойыншы күлкішілдік, я бір қайғыға салыну, я бір нәрсеге құмарлық пайда болу секілді. Бұл төрт нәрсе күллі ақыл мен ғылымды тоздыратын нәрселер дейді. Енді осы Абай қалай болғанда да осы төрт нәрсе естіген нәрсеге ғана деп деген нәрсеге ғана емес секілді ол екі. Бұл бүкіл өмірдің айнасы секілді. Осы адам азатын болса, адам тозатын болса, адам адамдық деген бір белгілі бір өлшемге жете алмайтын болса, осы төрт себепті сақтай алмағандықтан болатын секілді. Осы жерде тек бір жадының, немесе бір оқудың, ғылымның мәселесі емес, жалпы адамдықтың күллі шарттары осы төрт сөздің ішінде, төрт ұғымның ішінде тұрған секілді. Қалай болғанда да. Енді Абай не десек те, мына Абай алдында да айтқан, біз қара сөзді жазған кезде ол бір басқа адам емес. Өлеңді жазған кезде ол басқа адам емес, Абай өзі бір ақ адам ғой. Сонда кейде мен ойлаймын, хакім өлең дегенде не десеңіз де, ол тептек шымыр болсын айналасы деп отқан Абайдың өзі өлшемі бар. Өлең сөздің ол патшасы, сөз сарасы болып отқан. Сонда кейде менің өзімнің жеке ойым, мына бізде қара сөзбен өлең дегеніміз Абайдың бір ұғымы деп ойлаймын менің өз түсімде. Мысалы, өлең не десеңіз ұйқасқа салынады. Ұйқасқа салынған кезде қаншама алапат ойдың аяқ кесіледі, ақын ретінде өзің де білесің. Ол енді бір қалып секілдіге бір сығымдап салу ғой, көбісінде өлең ашық айтпаумен өлең. Ол емексітумен жаңағы белгілі бір нәрсені емексітіп қана бір ескен самалдай ғана бір өтуімен ғана өлең ғой. Ал мына Абай осы қара сөзі белгілі бір өлеңнің қайтадан бір түсіндірмесі секілді. Шыт жаңа түсіндіреді, себебі болып қалған ойдың қайтадан аяғын жазып, қайтадан өмір сыйлағанын көріп отырмыз. Біз бағанағы, мысалы, шындап келгенде, мысалы, Алланың өзі дұрыс, сөзі дұрыс деген дүние толығымен сол өлеңдегі ішкі жаңағы өлеңнің контексті 38-ші қара сөзі қайта айтылады. Толығымен соны тәпсірлеп шыққан Абайды көріп отырмыз. Не де болса, мысалы, менің түсінігімде осы бұны не үшін айтып отыр десеңіз, ол екі, мына естіген нәрсені ұмытпасқа деген дүние, оның ішінде адамның ғылымның қонуы деген мәселе, ұмытпау деген мәселенің бәрі Абайдың осы ұғымы өлеңнің формасында былай деп сөйлейді мысалы.
Ақыл мен ойлап білген сөз бойға жұқпас сырғанар. Ынталы жүрек сезген сөз бар тамырды қолар деп. Осы жерде жаңа ұмытып қалудың немесе тиянақсыз істеудің мәселесі. Осы жерде өлең болып та осы сөз сөйленіп тұр мысалы жаңағы ақыл мен ойлап білген сөз ол ешқашанда бойға жұқпайды дейді, сырғанап кетеді дейді. Ал жүрекпен бекітіп мына жерде тұр жаңағы сезген сөз ол бар тамырды қолайды. Бар тамыр деген сол болмысыңның бүкіліне қорек беріп тұрған сөз. Ön boyuna jayılıp durgan söz deydi. Osu jerden de osu kökürek baylaudu. Bir erekşe aytılmış söz kökürektin baylanuu. Berik bolmağı degen nerseler. Men şın mende osu 31-ci qara sözdü jalpı qazaqtın bizde endi mekteptin bağdırlamasında bu естіген деп отырғанда әрине алған білім, оқыған кітап барлығы осыған жатады ғой енді. Ол кездегі тағды бойынша біреуден біреу білді, барлық кітапты оқып алған жоқ ана сосын кейін естіген деген сипатта жазылған дүние ғой бұл. Әйтпесе оқыған, көрген, білген бәрі осы. Былайша айтқан кезде ғылымды ішке қондырудың бұл әдістемесі деп айтуға болады. Соның енді осы әдістемені мен барлық жаңағы мектепте бірінші осы нәрсені қатты білімді қалай алу керек деген дүниені осы 31-ші сөзді қағида етіп бекіткен болар едім. Әдіснамасы қылып. Өйткені қазірдің өзінде дәл осы сол мектеп қана емес, өзің жеке мына көңілдің алаңы бұрынғы уақыттан тіптен көбейді. Қазір телефоның бар, телефонның ішінде неше түрлі әлеуметтік желі бар. Оған әр түрлі салынып жатқан нәрселер бар. Сен қазір бұл сөздің маңызы бұрынғыдан 10 есе 100 есе артып кетті деп айтуға болады. Себебі сол көңілді алаңдатқан нәрсеге еш уақытта жаңағы тиянақ болмайды, білім алынбайды. Мен осыдан өзімнің бір мысалымды айта кетейін. Баяғыда осы алаштанушы, абайтанушы, қазақтың абызы Тұрсын Жұртбай ағамыздан бір сұхбат алдым. Сосын сол журналға шықты, сол журналды апардым. Және бір үзігін тағы бір жерде бір материал бердік те ол да шыққан. Соныменен үйіне кірдім, апардым, аман сәлем қалдық, осындай шықты, мына журналды бердім қолына. Қолына беріп едім, ұзақ отырып қарай бастады жаңағы. Сосын қарай бастады, мен енді ана біреуін ғана беріп тұрмын ғой. Мынау да бар деп берейін деп тұр мен жаңағы газетті қолда. Ана іс қарап отыр, әлі ұзын сұхбатты бастан аяқ кетті оқып. Сосын кейін мен аға мынандай да не бар мына газетке деп жаңағы орта тұсқа келгенде шыдамадым мен, біраз уақыт болып кетті. Сөйтіп едім, ол кісі қолын бітті де тұра тұр деп ишара қылды ғой. Ишара қылды да сосын тағы кетті ары қарай. Мен бір қипақтап едім, тағы бір нені білдірді де сонымен ары қарай бітірді. Бітіргеннен кейін айтты, осы біреуін бітіріп алайық та алдым. Былайша айтқан кезде ол қаншама осы ғылымның жаңағы қиындығын көрген. Оны кейбір нәрсені көкірекке байлау керек, кейбір нәрсені қағазға алу керек, кейбір нәрсені ойға бекіту керек. Осы нәрсенің бүкіл әдіснамасынан өткен адам. Ал ол әдіснама мына абайдың әдіснамасы. Содан өткен адамның өмірдегі беріп тұрған көрсеткіші ғой. Ол сол көрсеткіш, мынау да шықты, мынау деп ол алақ жұлақ еткен жоқ, анаға мынаған қараған жоқ. Көкірек жаңағы көңілді бірінші анау келген кезде басқа алаңды сиырып қойды да көңілді. Содан кейін осыған кірісті. Көрдіңіз бе? Ал бізде ондай емес. Бізде алақ жұлақ, бірде ананы да қарай отырайын, мынаны да біле отырайын, ананы да ести отырайын, тамақты да жей отырайын, кітапты да оқи отырайын деген. Одан ешқандай білім қонбайды. Ол кәдімгі ұриттың жалтақтап жаңағы жемтік жеген секілді нәрсе. Анағай жақта, мынағай жақтан кеп қалады бір деңе деген секілді. Оған еш уақытта ғылым қонбайды. Білім мүлде оның көкірегіне байлатпайды. Ол бірінші оны міне одан ғибрат алу керек. О, мынаны бірінші оның ғибратын таниды. О, мынау дүние мынандай екен ғой. Иә, былайша айтқан кезде әдебиеттегі бір материалды оқыдық дедік. Жүсіпбек Аймауытовтың мынау мынаны айтып тұр екен ғой. Бірінші одан ғибрат алып алды. Бұл неге жазып отыр? Бұны неге айтып отыр? Неге беріп отыр? Осының бәрінен ғибрат алып алды бірінші. Одан кейін ғибрат алғаннан кейін соны ынтамен тұшынып, соны көңілденіп, міне мынандай бар екен. Көңілдену деген нәрседе өте көп нәрсе тұр. Көңілсіз қозыдан көтенсіз қойдан көтенсіз қозы туады деген секілді нәрсе бар ғой.
соны ғибратлағанын көңілдену, оны алу, жанының шаттыққа бөленуі, жанының қуанышқа бөленуі, міне, мынандай дүние екен ғой деп, соны тұшынып, сосын ынтамен соны ұғу деген. Бұл міне, бірінші шарттың өзінде екі дүние тұр. Ғибратлана тұр, ғибратланса міндетті түрде көңілдену тұрады олар. Ал көңілдену соны бойға сіңіреді, сіңіреді екен де. Көрдіңіз бе? Көкірегі байлаулығы, иә. Ал одан кейін үшінші нәрсе ішінен бірнеше уақыт қайталап ойланып көңілге бекіту керек. Осы өте маңызды. Мен енді оны өз басымнан айтайын. Кейбір нәрсені естігенде мен де құлақпен көп әңгімені аламын. Бірақ естігеннен кейін соны біреуге айтсаң немесе ішіңнен қайталасаң, соны тағы бірнеше рет қайталап айтсаң, сол берік қалады екен. Сапырғаныңызда өз бабына кіреді. Абайдың кей кезде жаңағы ұққан ғылымыңды кімге айтасың? Көрсеткіш. Кіммен сырласасың? Кіммен бөлісесің деген тұсы өзінің осының білген дүниесін көңілденді, осыны бөліс, оны біреуге айтпақ, сол айтпақтың өзінде көңілге бекіту жатыр да оны. Бұл әдіснаманың жаңағы екінші басқышы. Біреуге айту, қайталау, көңілге бекіту. Төртінші дейді, ой кеселдер дейді. Ой кеселдерінен қашық болу керек дейді да, енді ой кеселдерін өз бөліп айтады. Қандай тамаша, бұндай әдіснаманы, бұндай концепцияны былайша кім айтып береді, кім жазып береді? Егер кезбел қоса салынбау керек дейді. Мен осы тұста айтайын, шын мәнінде осы кезең бар ғой мына пандемияның тұсында кейбір дүниелерді оқып жазып жатқан дүниелердің өзіне қолымыз түсіп кетті. Салдырақ қалдық. Ойдың кеселі келді, былайша айтқан кезде бір мұң қайғы келді, бір үмітсіздік келді, бір жағдайлар келді. Сол кезде соның бәрі қызық болмай қалды. Абай айтады, енді сен соған салынба дейді. Ол кезігеді ғой, өйткені өмір болғасын нәрсе ме отыр? Сен оған салынба дейді. Енді ой кеселдері қандай болуы мүмкін? Ол енді салғырттық. Ананы білмей қалдым ба ғой деп уайымдамау. Ей, мен бүгін ағылшын тіліне бүгін баратын сабаққа бармай қалдым, бірақ уайымдасың. Ой кеселдер уайымдамасаң, ол ой кеселі болып саналады екен міне. Бармай қалдың, бірақ уайымдаған жоқсың. Бұл ой кеселі. Бұл салғырттық. Сосын кейін ойыншылдық, күлкішілдік. Иә. Ойын сондай уақыттағы былайшылықтың кезде артықша ойын күлкінің өзі адамның жалпы иман қуатын, жалпы өзінің кісілік болмысын, өзінің барлығын кемете беретін дүние ғой. Ал енді білім алып жатқан тұстағы ойын күшілік-күшілдік, ол өте кесел дейді бұны, кесел деп атайды да, бұны кесел деп айтып отыр. Ал енді біреу дейді, ойын күшілік-күшілдікпен қоса, Абайдың ылғи да ерекшелігі сол ғой, ылғи да екі жағын айтып отырады, екі жағын көрсетіп отырады ғой, қайғыға салыну дейді. Күшілік-күшілдікті қайғыға салыну дейді, екеуі бірдей кесел. Қайғыға салынудың, күлкіге салынудың сол қайғыға салынғанда кесел екендігін былайша айтқанда бір салыстырма көрсететін секілді да, бір өте ғажап нәрсе де. Былайша айтқанда аса бір бос әуре күлкішілікке салынып жүрген адамды көрсем, анау бүктетіліп тұра алмай қайғырып жатқан адамның қалпымен ұқсата бер дейді да. Ол ұқсас нәрсе екен. Былайша айтқан кезде. Қайғыға салыну иә бір нәрсеге дейді, құмарлық пайда болу секілді. Иә, бір нәрсеге құмартасың, бір ойынға құмартасың, бильярдқа құмартасың, басқа көп қой құмартатын нәрселер. Құмарға салыну мүмкін қазіргі жағдайда. Иә, иә. Ал осы нәрселер күллі жаңағы сенің біліміңді бекітудің ойдың кеселдері дейді. Ол сырттың кеселдерін айтып жатқан жоқ. Сырттағы сенің жұмысың бар, жаңағы келетін қонағың бар деп айтып жатқан жоқ. Ол нәрсе сонда проблеманы біз көбісінде сырттан айтамыз. Осында үйренейін деп едім, қонақ келіп қалдым, мынандай деген тойға барып қалдым, мынандай деген қызметке барып қалдым. Жоқ, ол сыртқы мәселелер. Бұнда енді білімді алуда сен ішкі мәселелерін шешіп ал дейді. Ішкі сенің кеселдерін шешіп ал. Соған қалай жауап бересің, қалай неғыласың, уайымдайсың, анаған салынбайсың, қайғыға салынбайсың, осының бәрін. Не осы, қазір ағылшын тілін бе, басқа да білімдерді үйрететін курстар бар ғой неше түрлі. Осы бірінші кіріспесін осымен бастау керек секілді негізі. Өйткені осындай нәрсе бар, мынандай нәрсе бар. Егер сен осыған салынып жүрсең, мынаны жете алмайсың, мынаған үйрете алмайсың деген секілді, бұның жалпы үйрену қағидасына осыларды қою керек секілді. Енді ары қарай иә құмарлық пайда болып секілді. Бұл төрт нәрсе дейді, күллі ақыл мен ғылымды тоздыратын нәрселер. Енді тіпті керек десең
осыған жетіп алып, жаңағындай тәртіппен жетіп алып, үйреніп алған дүниенің өзін, егер осыған қайтадан салынатын болсаң, қайтадан ғылымды тоздырады. Тіпті дейді, ақылыңды дейді. Осы жерде ғылым мен ақылды адамның да көркі ішінен шығып тұрған шуағы да көркі де осы ақыл мен ғылым ғой. Бұл адамдық тоздыратын ұғым ғой енді шындап келгенде. Жаңғайымыз салғырттық. Енді қызық жері қалай болғанда да Абайда бір жүрек ұғымы, ерекше ұғым. Абай концепциясында жүрексіз Абай сөз бастамайды. Сонда жүрекпен бекіту кезгелсе жаңағы мына көкірегі байлаулы ұғымдарының бәрінде. Сонда Абайда біз жалпы бір нәрсені жаңа тыңдап отырғанда да өзі көп айтады ғой, жаңа салғыртсып тыңдап отырғанда да жаңа мына ана салғырттығы тұр ғой сол жерде. Ана ойын күшті одан көр оны басқа нәрсені. Сонда ұяламын деген біз ұялып отырған болып отырамыз. Ұялған болып, бірақ ұялғаны дегенің көңіл үшін дейді. Ана шын өзінің несінде ұялып отырған жоқ, сенің көңілің үшін ұялып отыр. Өтірік түрі жасап отыр ғой еді. Сосын жаңа тыңдау мен есту ұғымдар бар. Мысалы Абайда жүрегіңмен тыңдамай дейді. Бұл жерде жүрегіңмен тыңдамай, құлағыңмен қармарсың. Сөйтіп тұрып соларға қалай ғана зарларсың дейді. Бұл жерде тіпті құлақтың өзіне алып тастап, ең тыңдаудың ұлы құлағы ол жүрек дегенге дейін келіп отыр Абай. Шындап келгенде Абай осы жерде уайымсыз бар. Осы уайымның өзінде де кейде Абайдың жекелейде уайымның да өзінің бір қалпы болу керек екен. Одан қалпына шыққан нәрсенің бәрі қирандыға келеді деген айтады ғой. Сонда уайым ер қорған есі бар. Негізі уайымды естісе одан уайымдайды ғой. Уайымды. Сол уайымсыздығыңа уайым қыл дейді. Уайымсыздықтан бол болса адам көп нәрсенің кетеді ғой. Енді уайымы бар болса, уайым қалай болғанда бір адам ұстап тұрады. Сонда Абайда қалай болғанда күлме дейді. Күлме демейді. Күлесің ғой адам болғанда сен қалай күлмейсің мысалы. Бір жастығың бар, жастық өмірің бар, адамның бәрі өмірінің бәріне де қара аңғай ауыр қып жіберетін болса, адамның оған сүйегі де жасып кетеді ғой. Сондан Абай күлме демейді, күлкі бақпа дейді. Бірақ күлкімен өмір сүруге болмайды ғой адам. Сонымен жаңағы күлкі болып, сон жаңағы ойнарсан күлкі қымбат. Шындап келгенде күлкі деген нәрсеңіз өте қымбат. Күлкі болып қалу өте қымбат. Енді Абайдың жалпы ойын арзан күлкі қымбат деген ұғымының өзін кеңірек талдап немесе соған бір тиянақ жасайтын болса ол да бір ұлы дүние негізі. Енді күллі ақыл мен ғылым тасырады. Осы 31-ші сөзге байланысты енді шын мәнінде бұны Абайдан басқа адам айтса мүмкін осыншама терең болмас па еді. Өйткені Абай осыны басынан өткерді. Оны уайымдатқызған, оны ойының кеселіне салған, қайғыға салдырған қаншама нәрселер болды. Соның бәрінің бұғауынан бұзып шығу керектігін өз басынан өткеріп айтылған дүние ғой бұның барлығы. Бұның барлығы Абайдың басынан өткен зар запыран, бұның басынан өткен қиын қысталаң, оның басынан өткен жаңағы әрбір шақ деп айтуға болады. Осының өзінен біз Абайдың айтып отырған дүниеміз, Абайдың өзіне түсіп кететін болсаң, соның ішіндегі жаңағы жан дүниесіне немесе сол қоршаған қоғамдық ортаның өзіне түсіп кетесің. Өйткені Абайға осыны ойлатқызбай қойған, осыған бойлатқызбай қойған, осыған енді барайын десе етегінен тартқан, енді жетейін десе жеңінен тартқылаған деген секілді нәрселер өте көп болды. Ал сол нәрсенің барлығын сырып қойып, енді өзін жеңбекке ұмтылған сыртқы мәселе емес. Былайша айтқан кезде мынау рөлді айдап келе жатқан адамды арғы жолда сен былай жүр деп түсіндіре алмайсың ғой рөл өзінде. Рөл өзінде емес нәрсемен қоя тұрып, бірінші рөл өзіндегі нәрсе не ғылымды үйренбекке рөл өзіндегі нәрсенің кеселдерін жеңу керектігі туралы концепция былайша айтқан кезде осындай қағида. Осы қағиданы ұстанса білім қонады. Осыны қағидан ұстанбаса білім қонбайды. Осыны кесіп айтуға хақым бар. Осы сөзді ойласын. Осымен біз бұл сөздің де аяғына шыққан секілдіміз. Шындығында ұлеке, мен сіздің жаңа сөзіңізбен келсем, Абайдың осы дүниесі қаламсамнан тамған сөз емес, тағдырынан тамшылаған, болмысынан тамшылаған, немесе өзің тағдыр жүріп өткен тәжірибесінен тамшылаған ұғымдар деп есептеймін. Абай осы жерде бар рас. Абайдың жаңағы әттеген айда жетістігі де бәрі өзінің дүниесі ғой осы жерде қалай болғанда да. Сондықтан біз осыны тек ғылымдағы білімдегі бекіткен дүние емес, адамдықтағы адамның бекітуіндегі мәселеге осының ар жағының барлық шындап келсек мехнат
мол мехнатты көріп отырмыз. Себебі осының бәрі тұрлау болу керек, тиянағы болу керек. Қанша мәселенің жаңа қиындығың мен ішіне осындай болмаса, ана ойлаңшы, ана Жапан далада. Не? Анандай тартыстың ортасында, анандай қияпат кезеңде соның барлығынан мойын оза тұрып, ол Лермонтовтардан бастап, қаншама классиктерді алып, оның мына жақтағы дін жақтағы танымы өз алдына, әдебиеттегі танымы, музыкадағы ол жан жақты дүниесімен ана ортаны салыстырсаң, ондай дүние шығу мүмкін емес. Ол мынандай болғанда ғана шығатын нәрсе. Мынандай 31-дегі байлаулықпен ғана шығатын нәрсе. Айтып ол шықпайды. Дұрыс айтасыз. Құрметті көрермен қауым, Абайдың ең қысқа деген сөзіне де біз өзімізше талдау таразы жасадық. Ең үлкен әңгіме деп есептеймін. Барлық ұғымды бір екі ауыз сөзге сығымдап тұрған өзі данышпандардікі сол ғой. Мына бүкіл дүниені бүктей салатын сөзді бір ақ ауыз сөзге сыйдырып сөйлеумен данышпандық. Ол енді пайғамбарлықтың да негізгі дәрігері соған кіреді ғой. Аз сөзге көп ұғымды сыйғыз деген. Кемеңгерліктің бір ұғымы сол, көп сөзге сыйғызбайды. Сол қысқа сығымдап айтқандағы сөз осы. Менің түсінігімде бұл естіген нәрсені ғана емес, кісіліктің төрт шарты, адамдықтың жалпы ғылымның ғана адамдықтың, кісіліктің, ұяттың бәрін төрт шарты деп есептеймін. Осы төрт шарт болмаған жерде өркендеу де өсу де жоқ қой ол. Солай ғой. Құрметті көрермен қауым, біз осымен бұл 31-ші қара сөздің де аяғына жеттік. Келіп пікір білдіргеніңізге көп-көп рахмет. Сізге де. Келесі кездескенше есен сау болыңыздар.